Бишкектегі бейберекетсіздік кезінде зардап шеккендер саны 41 адамға жетті деп хабарлайды осы елдің денсаулық сақтау министрлігі. Ал Қырғызстандағы шетелдік студенттер шұғыл онлайн форматқа көшірілген. 18 мамырда Бишкектегі шетелдіктер шоғырланған аудандарда жаппай наразылық шарасы өткен болатын. Бұған қырғыз жігіттің шетелдіктермен шекісіп соққының астында қалу түрткі болды. Яғни 18-25 аралығындағы 700-ден аса ер адам шетелдік азаматтардан кек алмақ болып орталық көшеге жиналады. Барлығы Пәкістан, Бангладеш, Мысыр, Үндістан сынды елдерден келетіндер санының күрт өсуіне қарсы шыққан. Соңы төбелеске ұласып, тәртіп сақшылар оларды әзер ажыратып алды. Бейберекетсіздік салдарынан 41 адам медициналық көмекке жүгінген, қазір жаппай тәртіпсіздік ұйымдастыру және ұлтаралық араздық туғызу бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу жүріп жатыр. Көптеген музей бұзушылыққа барғандар бұл Пакистан және Бангладеш өлкелерінен келген граждандар. Пакистаннан келген бүгін күнде 1,5 мыңға жақын адамды біз шығардық. Бангладештен келген 1,000-ге жақын адамды шығардық. Негізінен кечеке сол шыққан адамдардың қойған талаптарын турада есептейміз, бірақ ошол эле мезгилде коомдук тартипти бузуу же болбосо мамлекеттик түзүлүшкө коркунуч келтирүү маселелери карала турган болсо, анда мамлекет тарабынан кайсы бир чаралар көрүлбөйт.